Иә, атыраулықтар изолятор басшылығын жауапсыз деп кінәласа, елорда базарларының біріндегі саудагерлер қала билігін уәдеден тайқыды деп сөгіп жатыр. Осыдан 6 жыл бұрын қаланың қақ ортасында сауда жасаған кәсіпкерлер атқамінерлердің сол кезде берген сөздеріне сеніп, қала сыртындағы базарға ауысқан. Яғни әкімшіліктегілер шаһар ішіндегі базарлар толығымен қала шетіне шығарылады деген еді. Бірақ талай жыл өтсе де Астана төріндегі жайма базарлар сыртқа көшірілмек түгілі жабылмай тұр. Сондықтан қала шетінде тоз-тоздар шығып жүрген саудагерлер қала билігі уәделерін орындасын деп бүгін талап қойды. Бүкіл базардың сыртқа шығарсын, как бізге обещали, сол шығарсын. Астананың қақ ортасында орналасқан мына базарда саудагерлерінің қарасы қалың бүгін. 2007 жылға дейін нәпақасын осы базардан тауып келгендер қазір шаһар шетіндегі Шанхайда сауда жасайды. Кәсіпкерлерді базардан кезінде қала орталығын қалпына келтіреміз деген желеумен қала әкімдігі қоған көрінеді. Алайда мұндағы базарда сауда әлі де қайнап тұр. Сонда олар должны работать, олар должны семью кормить, а біз далада отыруымыз керек. Надо будет, пусть дадут это решение сюда, мы сами снесем вот этот базар. Сами снесем, больше у нас выхода нету. Кәсіпкерлердің наразылығына құзырлы органдар жауап қатуға асығатын емес. Базарға бас сұққан қалалық прокуратура өкілдері мәселенің мән-жайын бір айдан кейін ғана анықталады дейді. Айттым ғой, 30 күн ішінде біз хабарлаймыз бұл мәселеге. Жөндеп тексеріп, бұл бір күндік жұмыс емес. Қазір енді біз сол бойынша тексеру жүргізіп отырмыз. Ал елордалық кәсіпкерлердің талабы бір. Олар жуық арада жайма базар толығымен жабылсын деп отыр. Біздің талабымыз осы ескі базар 2007-де жабылды ма? Значит, жабылу керек. Неге? Сонда біз бүкіл халықты ақымақ қып көшіріп, бұлар қайтадан бұлар жұмыс істеу керек. Неге? Ұшыққан мәселе тез арада өз шешімін таппаса, саудагерлер мұндай наразылық акциясын тағы да жасаймыз деп ескертті. Майнұр Ғаділжанқызы, Бауыржан Смағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.